Қазақстан қор биржасы төл валютамыздың әлсіреуін тұрғындардың эмоция қатты берілуімен түсіндірді. Яғни азаматтар антиресейлік санкциядан қорқып, жаппай долларды сатып алуға кіріскен. Ал бұл ақшақшасының қымбаттауына әкеліпті. Биржадағылар қазір жағдайдың тұрақталғанын мәлімдеді. Сондықтан алаңдауға негіз жоқ дейді. Бірақ әлемдік нарықты қырағы бақылап отырған шетелдік экономистер теңгеге тықырдың таянғанын ашық айтып отыр. Нұргүл Нұрланқызы сарапшылардың болжамын тыңдап келді. Шілде Қазақстан қор биржасы үшін сәтсіз айлардың бірі болды. Өткені сауда саттықтың жалпы көлемі 48%-ға төмендеген. Ал биржада үстемдік етуші сол баяғы ақш ақшасы. Бірақ бұл жолы доллармен жасалған сауда саттық өткен аймен салыстырмалы түрде біраз азайған. Соған қарамастан ақш ақшасы теңгені әлсіретіп жіберді. Төл валютамыз тек доллар емес, кассадегі сауда саттықта барлық шетелдік валютаға қатысты құнын жоғалтқан. Яғни бір айдың ішінде теңге еуроға қатысты 4,4, юань 2,5, ал долларға қатысты 1,8%-ға арзандаған. Биржадағылар мұның себебін эмоцияға берілгіш тұрғындардан көреді. Оценивается снижение. Бірінші кезекте сыртқы факторлар әсер етті. Ресейге салынып жатқан санкцияларды халық қорқынышпен қабылдады. Кейбір ақпарат құралдары жұртты одан сайын дүрліктіріп қойды. Салдарынан бізде ішкі факторлар қалыптасты. Долларға сұраныс дереу артты. Қазір жағдай тұрақталған, дүрліккен халықта сабасына түскендей, тіпті қор биржасындағылар алаңдайтын негіз жоқ дейді. Айтуларынша ештеңеге қарамастан теңге жақын арада арзандай қоймайды. Первый рынок, который нас интересует. Я бағам бірден төмен түсіп кетті. Яғни нарықта спекуляциялық жағдай болды. Ал оны қалыпқа келтіруге қымбаттап жатқан мұнай бағасы көмектесті. Десе де әлемдік нарықты қырағы бақылап отырған сарапшылардың пікірі мүлдем басқаша. Олар кассадегілердің бұлайша сабырлы болуына негіз жоқ дейді. Себебі теңгеге кері әсер ететін жағдайлар жетерлік. Төл валютамызға ақш пен Солтүстік Кореяның кикілжіңі де, Америка мен Еуропа нарығындағы қор индекстерінің төмендеуі де, инвесторлардың сенімсіз активтерден бас тартуы да әсер етпей қоймайды. Сондықтан шетелдік экономистер қазақстандықтардың кез келген жағдайға дайын болғаны абзал деп отыр. Рубль будет снижаться, можно. Рубль арзандайды. Ол қазір бағамынан 10%-ға құнсызданады. Яғни долларға шаққанда 64-65 рубльге дейін түседі. Сәйкесінше Қазақстанның ұлттық валютасы арзандайды. Теңгенің жағдайы қарашада қиындай түсуі мүмкін. Өткені күздің соңғы айы нарықтағы ең ауыр ай болып есептеледі екен. Сарапшылар дәл сол кезде теңге долларға шаққанда 370-ге дейін арзандайды деп болжап отыр. Ал бүгін қор биржасындағы теңгенің бағамы қатты құбыла қойған жоқ. Ол кеше де бүгінде 332-ден сатылып жатыр. Ақша айырбастау орындарында 1 доллар 333 теңге. Мұнайда барреліне 51-52 доллардың аралығында саудалануда. Нұргүл Нұрланқызы, Талап Балтабек, КТК, Алматыдан.